Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Балғындарды көшбасшылыққа тәрбиелеуде ән сабағы мен табиғатты аялауға үйрету қажет. Дарынды бала балабақшасында жанаша оқыту әдістемесі қолданылуда. Қарағанды облысындағы фермерлер жасыл технологияны белсенді түрде пайдалануда. Бүгінгі таңда аймағымызда 800-ге жуық шаруа қожалығы күн электр панельдерін сатып алған. Қарағанды облысының ең үздік мұғалімдері анықталды. Биыл 3-ші мәрте ұйымдастырылып отырған байқауға қалалық және аудандық жалпы білім беру мектептерінің ұстаздары қатысты. Балғындарды көшбасшылыққа тәрбиелеуде ән сабағы мен табиғатты аялауға үйрету қажет. Дарынды бала балабақшасында жанаша оқыту әдістемесі қолданылуда. Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров қызықты оқыту жүйесіне өзі куә болды. Балабақшаға алғаш кіргенде бөлмелердің дизайны ерекше көз тартады. Қабырғадағы суреттер табиғаттың аясында жүргенде әсер етеді. Ал балалар түрлі музыкалық аспаптарда ойнауды да үйренеді. Сондай-ақ балғындар робот техникасы сияқты музыкадан басқа да түрлі үйірмелерге қатысады. Дарынды бала балабақшасы мемлекеттік және жекеменшік әріптестік бағдарламасы арқылы 140 балаға арнап салынған. Мектепке дейінгі мекемені ата-аналар да жоғары бағалауда. Екі күннен кейін баламыз үйге келіп, ағылшын тілінде өлеңдер айта бастаған кезде енді өз деңгейінде біз деген ата-ана ретінде өте қуанып, баламыз деген бірдеме сөздерді уже айта бастады, болмайды дегенді балабақшадан. Содан кейін орындыққа отыру, сондай-сондай әлеуметтік тұрғыдағы қажетті бір қабілеттерді өзі бала түсіне бастағаны, міне қазір бір айдан астық барып жүргенімізге. Баламыздың тәртібі бәрі өзгерді. Бүлдіршіндер тәрбиелеу мекемесінде балғындардың талантын ашу үшін ғалуан әдістемелер қолданылады. Бұл әдістеме Еуразиялық гуманитарлық институтының профессоры Айжан Изакованың авторлық бағдарламасы. Психология ғылымының докторы әрбір баланың көшбасшы болуға лайықты екеніне сенімді. Талант менеджмент бағдарламасы тек осы дарынды бала балабақшасында ғана оқытылады. Бүгінде бұл әдістемеге шетелдіктер де қызығушылық танытуда. Айжан айына бір рет Астанадан келіп, ата-аналар мен ұстаздарға өзінің тәжірибесімен бөліседі. Талант менеджмент бағдарламасы баланың психологиялық тұрғыда көшбасшылық қасиетін дамытады. Көшбасшылық біреуді нұсқаумен емес, ол балғының деңгейін жетілдіріп, өзіндік қабілетін ояту арқылы қалыптасады. Бұл бағдарлама арқылы әр бала шешімді өз ісіне жауапты жан-жақты болып өседі. Балабақшаның директоры Ақнұр Рашеваның айтуынша, бұған дейін 3 балабақшада қызмет атқарған. Мұнда 14 топ бар. Балалар бақшасында 2016 жылғы наурыз айына дейін туған балғындар 2 жастан бастап қабылданады. Бізде балабақшада көптеген үйірмелер бар. Үйірмелер робототехника, кулинария, жаңағы балаларды шаруашылыққа тәрбиелеу және вокал, балалардың өнерлерін шыңдау. Тағы да көптеген үйірмелер бар, әлемі биге дайындаймыз. Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров дарынды бала балабақшасын атқарып жатқан еңбегін жоғары бағалады. Шаһар басшысына балғындардың қоқысты өзі төгіп, тазалыққа ерте бастан үйренетін ерекше ұнады. Сәбиді қоршаған ортаны аялауға ес біле бастағаннан тәрбиелеу оның үлкен азамат болып қалыптасуына жақсы баспалдақ болмақ. Ол бала қоқыс төгуге барғанда жас кезінен бастап пластик қоқысты бөлек, қағаздарды бөлек жәшікке тастайды екен. Мұндай тәрбие баланың экологиялық тазалық сақтау мәдениетін қалыптастырып, өскен кезінде ешқандай мәселе туындамайды. Бүгінде мемлекеттік және жекеменшік әріптестіктің нәтижесінде балабақшаларда кезектің жойылуына септігін тигізді. Қазіргі таңда 3-6 жас аралығындағы барлық қарағандылық бала балабақшаға барады. Қарағанды қаласындағы балабақшаларда 2000 бос орын бар. Енді ата-аналардың қалауына орай баласының ой-өрісін дамыта алатын балалар бақшасын өздері таңдайды. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда балалар мен жасөспірімдер сарайында технопарк ашылды. Онда робототехника, астрономия, құрастыру және инженерлік негіздер бойынша сабақтар өткізіледі. Қазіргі заманға сай жабдықталған орталықта 10-нан астам үйірме жұмыс жасайды. Технопарктың ашылу рәсіміне шаһар әкімі Нұрлан Әубәкіров қатысып, кабинет жұмыстарымен танысты. Давай, человек,
начинают уже двигаться в сторону. То есть они понимают, как это происходит, сам процесс будет у нас. Наш педагог тоже. Жана технопаркте жұмыс екі негізгі модуль бойынша жүреді. Ол ғылыми зерттеу және функционалды. Бірінші бағыт жаратылыстану саласына көп көңіл бөлінсе, екінші робототехника зертханаларында жұмыс жасайды. Яғни балалар инновациялық жобаларды жасап үйренеді. Мұнда озық технологиялар мен оқытудың заманауи әдістеріне ерекше ден қойылған. Бүгінде технопарк базасында 10-нан астам үйірме жұмыс жасауда. Ауқымды жобаны жүзеге асуына бюджеттен 23 миллионнан астам қаржы жұмсалған. Технопарк базасында 3 кабинет жұмыс жасайды. Онда 9 маман сабақ береді. Бұл жобаның жүзеге асуына 23,5 миллион қаражат жұмсалды. Әрине, қала әкімдігі мен қалалық білім бөлімі үлкен қолдау білдірді. Болашақта тағы қосымша үйірмелер ашу жоспарда бар. Бүгіннің өзінде сұраныс өте жоғары. Оқушылардың қосымша білім беру бағдарламасына қызығушылықтары мен сұраныстары зор. Бүгінде робототехника үйірмесіне 80-ге жоқ бала жазылып үлгерген көрінеді. Балалар түрлі үйірмелерге қатысу мүмкіндігіне ие болғаны өте қуанышты екенін атап өтті. Технопарктың ашылуы оқушылардың болашақ мамандықтарын таңдауға септігін тигізетінде анық. Бұл кабинеттің ашылғанына мен ғана емес, бәрі де қуанышты деп ойлаймын. Себебі балалар технологиямен танысып, кішкене өзі көп нәрсе үйрене алады деп ойлаймын. Мен сурет, музыка, өнер жағымен қатты қызығамын. Және де өзім сол армандарымды қазір орындауда көп қосымшаларға қатысып, үйреніп. Технопарктың жұмысымен қала әкімі Нұрлан Әубәкіров те танысты. Ол мұндай орталықтың ашылуы мемлекет басшысының алға қойған міндеттерін жүзеге асыруға үлес қосатынын атап өтті. Сондай-ақ балалармен бірге астро кешен күмбезіне кіріп, астрономия саласына қатысты фильмді тамашалады. Бұл оқушылардың ғылыми зерттеу қабілеттерін дамытуға мүмкіндік береді, дейді мамандар. Елбасы үлкен міндеттерді алға қойды. Бүгінде технология қарқынды даму үстінде. Негізгі мәселе ол бәсекеге қабілетті мамандарды оқыту. Ол үшін бүгін барлық жағдай жасалған. Мұндай орталықтардың ашылуы еліміздің ғылым мен білімінің дамуына зор үлесін қосатын анық. Бұл оқушыларды ғылыми техникалық шығармашылыққа баулуға бағытталған қосымша білім берудің жаңа бір форматы. Болашақта балалар технопаркі бірқатар білім беру бағдарламаларын кеңейтуге ниетті. Тіпті шағын телестудияда өз жұмысын бастайды. Онда балалар жеке жобаларын жүзеге асырып, бағдарламалар жасап, телемонтаждың қырсырын меңгере алады. Ажырқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды облысындағы фермерлер жасыл технологияны белсенді түрде пайдалануда. Бүгінгі таңда аймағымызда 800-ге жоқ шаруа қожалығы күн электропанельдерін сатып алған. Енді жер астынан суды көтеруге арналған сорғы аппараттары автономды түрде жұмыс істейді. Атап өту керек, бұл жұмыстар жайылымдық жерлерді суландыруға арналған жоба аясында жүзеге асуда. Күні бүгінде облысымызда жайылымдық жерлерді суландыруға баса назар аударылуда. Бұл үшін арнайы фермерлерге субсидия бөлу жағдайда қарастырылған екен. Мемлекеттен бөлінген қаржы энергия өндіретін жел дерменін және күн панельдерін орнатылуына жағдай жасауға бағытталған. Ал жине шаруа қожалығының иесі мынау 6 күн электропанельдерін мемлекеттен алған 3 миллион 700 мың теңгеге орнатқан екен. Бұл күн панельдері 5 киловатт электр қуатын береді екен. Бұл шаруа қожалығы осыдан 8 жыл бұрын бой көтерген. Еңбек ошағының иесінің айтуынша, осы уақытқа дейін жұмыскерлері малды суару үшін жақын маңда орналасқан өзеннің мұзын ойып әбігерге түскен. Бірақ қазір кәсіпкердің қол астындағы жұмыскерлер бұл жұмыстарды ұмытты. Себебі қазір сиырларды суару үшін жер астынан суды алатын сорғы аппараты автономды түрде жұмыс істеуде. Оған дейін бұлақта суарылып отырды. Осы 4-5 жылға дейін. Одан кейіннен скважинаны бүрітетіп алдық мына жерден. Оның жаңағындай 80%-ын субсидия бітетті. Содан генератор қойдық. Генератормен жаңағындай суарып отырдық. Міне қазір бүгінгі күнде міне соның ішіне батареямен суарып отырмыз. Жұмыс көргеден қайлы. Бұрынғыдай мұзды қоймаймыз, лом ұстамаймыз. Қазір кнопканы қостық, болды, суын ағып тұр. Жинет шаруа қожалығында бүгінгі таңда 500 бас сиыр бар. Бұл қазақ яқпас сиырлардың бір ерекшелігі орталық Қазақстанның ауа райына төзімді және етті болып келеді. Ақбас сиырлар етті болуы сонша тіпті салмақтары бір тоннадан асып кетеді екен.
өздеріңіз байқағандай қар қалың болса да, аша тұяқтылар әлі күнге дейін далада жайылып жүр. Шаруашылықтың бір ерекшелігі ет өнімдерін дайындамайды. Сиырларды тек тірідей ғана сататын көрінеді. 2009-да осы шаруашылықтың жерге осы қыстақты салдым. 2010-нан бастап осы шаруашылықпен айналысып келетім. 2013 жылы 23 бас сиырым болды осы. Содан менікі өсірдім, 23 бастан. Содан 2012 жылы 9 миллион кредит алдым сыбаға бағдарламасы, мен 6%-мен. Содан тағы да бір 60 бастай сатып алдым. Мені содан осыдан өсіріп, қазір 500 басқа жеттім. Алдағы уақытта енді 1500 бастық ат көрім үшіне салам ба деген бағдарламамыз бар. Тағы әрғарай малды өсіреміз деп басын. Сонда шаруамыз бар. 2018 жылдың 1 желтоқсанында 573 шаруа қожалығы күн тақталарын орнатуға жалпы соммасы 2 миллиард теңгеден асатын субсидияға қол жеткізген. Биылғы жылды жалпы алғанда Жаңарқа ауданында 174 шаруашылық, Шет ауданында 168, Ақтоғайда 101, Қарқаралда 102 шаруа қожалығы мемлекеттен көмек алуға өтініш беріпті. Сонымен қатар желтоқсан айында аталған мақсаттарға қосымша тағы мемлекеттік бюджеттен 2,2 миллиард теңге бөлінген. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шайнин, бірінші қарағанда телеарнасы. Қарағанды облысының ең үздік мұғалімдері анықталды. Биыл үшінші мәрте ұйымдастырылып отырған байқауға қалалық және аудандық жалпы білім беру мектептерінің ұстаздары қатысты. Іріктеуден өткен 11 үміткерге шешуші сайыста 4 тапсырма берілді. Қорытынды кезеңге өтпес бұрын ұстаздар қазылар алқасының алдында өздерінің кәсіби біліктіліктерін көрсетіп, пән бойынша шеберлік сабақтарын өткізді. Аудандық және қалалық іріктеу кезеңіне қатысқан 34 педагог арасынан 11-і шешуші сайысқа жолдама алған. Солардың бірі Қарқаралы ауданынан келген тарих пәнінің мұғалімі Қуаныш Асқар. 4 жылдық еңбек өтілі бар ұстаз Бүркіт ауылының нөмірі 20-шы орта мектебінде қызмет атқарады. Бұған дейін де бірнеше байқауларын жеңімпазы атанған педагог жүлделі орыннан үмітті. Биылғы жылы жеткен жетістігім 2000 аудандық жыл мұғалімі 2018 байқауының жеңімпазы болдым. Аудан әкімінің сұңқар сыйлығының иегері болдым. Басқа да кішігірім оқушыларымның олимпиадалардан орын алған жетістіктері бар. Енді бұйыртса осы жерден де бір жүлделі орынға иеленеміз деген ниеттеміз. Мұғалімдердің мәртебесін көтеру мақсатында ұйымдастырылған байқау қатысушыларына 4 тапсырма берілді. Олар педагогтың визиттік карточкасы, ашық микрофон, педагогикалық жағдай және мұғалімнің жексенбілік күні тақырыбындағы үй тапсырмасы. Сондай-ақ облыстық конкурста қатысушылар жүлделі орындардан бөлек 100 мың теңге көлемінде 3 атаулы гранттармен марапатталмақ. Ұйымдастырушылар биылғы атаулы гранттардың саны артқандығын айтады. Биыл біздің тағы да осы грант егеріне Рамазан Төребеков атындағы грантты беріп отыр. Және онымен қоса Алтынбеков Бекзат Қомаровичті білесіздер, біздің өлкеміздегі меценат. Сол кісі қазіргі таңдағыны жаңартылған білім беру мазмұны аясындағы мұғалімдерді анықтау мақсатында заманауи мұғалім деген грант 100 мың теңге көлемінде ұсынып отыр. Сайыс қорытындысы бойынша Ақтоғай ауданының Әлихан Бөкейханов атындағы орта мектеп маманы Перизат Жексенбаева жыл мұғалімі атанды. Бастауыш сынып мұғаліміне 350 мың теңге көлеміндегі ақшалай сыйлық табыс етілді. Әсем Қажыбек, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шайнин, бірінші қарағанды телеарнасы. Биыл желтоқсан оқиғасына 32 жыл. Тәуелсіздіктің бастауы болған көтерілістің еліміз үшін маңызы зор. Облыстық ғылыми-техникалық құжаттама жөніндегі архив тәуелсіздік күніне орай желтоқсаншылармен кездесу өткізді. Онда студент жастармен желтоқсаншылар ел басына қауіп төнген сын сәттер жайында еркін пікір алмасты. Тарихшылардың пікірінше, бүкіл әлемге ықпалын жүргізіп тұрған кеңес үкіметінің ыдырап, одақтағы мемлекеттердің тәуелсіздік алуына ең бірінші әсер еткен осы желтоқсан көтерілісі болған. Қазақстандағы желтоқсаншылардың ереуілінен кейін одақтағы өзге елдер отаршыл империяға қарсы шыққан. Сондықтан негізгі құрамы студент жастардан құралған осынау ереуілді әлем халықтары да мойындады. Қазақ елінің тәуелсіздігінің басты мейрамы, яғни осы тәуелсіздік. Тәуелсіздіктің өзі бізге қалай келді, қалай жетті, бұның барлығы да сол тек қана желтоқсан қозғалысының арқасында. Біз кеңестер одағында бірінші болып, сол кеңестік компартиялық система қарсы тұрған желтоқсан қозғалысының негізінде алғашқы рет, бірінші рет бұл өзіміздің, яғни тәуелсіздік алуымызға себеп болды.
желтоқсаншылармен кездесу өткізу жастардың бойында патриоттық сезімін оятуға, еліміздің белсенді азаматы болып қалыптасуына ықпал жасайды. Өткен тарихты білу болашаққа бағдар береді. Сол кездегі студенттердің ерлігі бүгінгі өсіп келе жатқан өрендерге үлгі болмақ, дейді жастар қауымы. Осындай шараның ең бірінші пайдасы ол жастарда, яғни бізде патриоттық сезімді ояту және тәуелсіздіктің атабамыздың қанымен, қайсарлығымен келген тәуелсіздіктің құдіретін түсіну. Қазақ елінің басты мерекесі тәуелсіздік. Ал осы мерекенің басында тәуелсіздік алуымызға алғаш жол салған желтоқсаншылар тұруы тиіс, дейді шараны ұйымдастырушылар. Жаңабек Нар, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сондай-ақ бүгін Қарағандыда аймағымыздың қала мен аудандарынан келген 350 тәлімгер бас қосты. Шара аясында секциялық отырыс ұйымдастырылып, заманауи дәрістер мен әдістемелердің үздік түрлері таныстырылды. Сондай-ақ Жаслан балалар мен жасөспірімдер ұйымының форумы өтті. Онда Жаслан қатарына 102 оқушы қосылып, нөмірі 102-ші гимназияның белсенділері марапатталды. Нөмірі 102-ші мектеп гимназиясына өткен форумға 18 қала мен аудандардан келген 350 тәлімгер қатысты. Шара барысында Жаслан ұйымның беделін көтеру және оқушылардың қызығушылығын қалай арттыру үшін не істеу керек сынды сұрақтар төңірегінде жоба қорғау жұмыстар жүргізілді. Шараның мақсаты мектеп тәлімгерлерінің кәсіби педагогикалық ұйымдастырушылық деңгейін арттыру, қатысушылардың шығармашылық белсенділігін, сондай-ақ көшбасшылық қабілеттерін дамыту болып табылады. Мындай форум бұрын-соңды болмаған, бірінші рет ұйымдастырылып отырғандықтан барлық тәлімгерлер басын қосқан үлкен жиын. Тәлімгер болып қызмет ету әрбір ұстаз үшін бедел деп ойлаймын, өйткені отанымыздың кішкентай, ең кішкентай патриоттарын осы тәлімгерлер тәрбиелеп шығарады. Өткен жылдың қараша айында мемлекеттік бағдарламаны іске асыру мақсатында Қарағанды облысын тәлімгерлер қауымдастығы құрылған болатын. Оған Қарағанды облысын білім басқармасы, білім беруді дамытудың оқу-әдістемелік орталығы және Жаслан бірыңғай балалар мен жасөспірімдер ұйымы мұрындық болды. Мұнда тәлімгерлер топтық жұмыстар атқаруда заманауи дәрістер мен әдістемелердің үздік түрлерімен танысты. Ұйымдастырушылар мұндай биік деңгейдегі ілімдер оқушылармен етене тіл табысуға, олардың биік талаптарына сай болуға көмектесетін айтады. Қазір барлық 11 алаң жұмыс істеп жатыр. Бұл 11 алаңның бүкіл аға тәлімгердің педагогикалық жұмыстарының бүкіл шаралар өткізіліп жатыр. Яғни ол театр болсын, ол инновациялық бағытта бойынша бүкіл әдіс тәсілдердің барлықтары көрсетіліп жатыр. Яғни шеберлік сыныптар барлығы көрсетілуде. Педагогтар мәртебесін көтеруді қолға алып отыр елбасымыз бастап, сондықтан да осындай шаралар көптен ұйымдастырылды. Біздің Қарағанды облысының білім басқармасы мен Жаслан ұйымының біріккен шаралары, сондықтан да осындай әрі қарай осындай шаралар жалғасын таба береді деп ниеттемін. Сондай-ақ салтанатты түрде 100-ден аса мектеп оқушылары Жаслан балалар мен жасөспірімдер ұйымының қатарына қабылданды. Ал аймақтық форумның екінші бөлімі Назарбаев зияткерлік мектебінде өтті. Мұнда пленарлық мәжіліс өткізіліп, үздік тәлімгерлер марапатталды. Әжірқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақтаған бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңыздың бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.